Қазір қоғамда ажырасқандар сірә көп екен. Солардың ішінде мен де бармын. Бір қыз, бір ұл. Ажырасқаныма 2 жылдан асып, үшінші жылға жақындап келеді. Құдайға шүкір, жұмысым, бала-шағам бар. Менен кейін інім бар. Бірақ оны әкемнің ағасында перзент болмағасын, соларға берген. Содан мен жалғыз перзент болдым. Өзімді кереметпін демеймін, мінезімнің ұшқалақтығы бар. Мүмкін, сол мінезіммен таптым ба, ата-енеме еш ұнамай қоймадым. Бәлкім, ерке болдым ба, білмеймін. Бірақ еш тірліктен қашпадым. 15 сиырды бақтым, тамақ жасауды ғаламтордан үйреніп, нағыз аспазшы болдым. Сүтті жинай бермей, сатайын деп жұмысыма әкеп сататын ем. Кір жуулы, үй жинаулы, бақша егулі әйелдің міндеті болғасын, басыңа түссе, істейді екенсің. Сонда да ұнамадым. Қызым менингит болғанда біреуі қол ұшын берген емес, тек әке-шешем ғана қызыма қарасты. Жанын аман қалдырған әуелі Алла, соған себепкер ата-анам. Тапқан тиынымның барлығын бердім, себебі мен де сол үйдің адамымын ғой. Жолдасымыз екеуміз бір-бірімізді жақсы көрдік. Бірақ бір кінәсі отбасын сақтауды жалғыз маған артып қойды. Қайнатам қол көтерген күндері болды. Әрине, себепсіз емес, сөз қайтардым. Неге? Өйткені шектен тыс мені боқтайтын, қызымды ұратын. Сол бірдеңе дұрыс болмаса, айқайға сала бергісін, шықпаған жан қалсын ба? Менің де шықпай жүрген тілімді шығарды. Темірді қызғанда бас демекші, оларға да сол керек болды-ау. Содан бастап не керек, сен ондайсың, мұндайсың дегендеріне ақырында шыдамым таусылып, мен де айқайға көшіп, соны соңы таяқ жеуге апаратын. Жолдасым ешкімді жақтаған емес, тек анасын ғана тыңдайтын. Әрине, анасын да жақтырмайтын мені. Ақыры мақсатына жетіп, жолдасымды көндіріп ажыратты. Мен ажырасқанды көтере алмай, 2 ай ауруханада жаттым. Бір күні ВКонтакте желісінен қарасам, күйеуім үйленіп кетіпті. Қолымда 2 жасар қызым мен 3 айлық ұлыммен ата-анамның қолында қалдым. Қазір оның бір қызы бар, алиментін төлейді, тек балдарын іздемейді. Өйткені әйелі оған қарсы. Балдарын сағынған да шығар, қанша дегенімен әкесі ғой. Қазір кейде ойланамын, сонда сол тілімді шығармасам, мүмкін, жеңер ме едім? Осының бәрі неден екен? Мүмкін, өмірді үйренбегеннен ба? Бала күннен еш қиналған емес. Мен өлсем де ажыраспаймын деп қатайып тұрсам да, бір өзімнің шамам келмей жеңілдім. Әрине, өмірден емес, сол бір жандардың ақыры жеңілдім. Қалада жолдасымды көріп қалсам, ол мені көрмегендей өтіп кетеді. Осының бәрі жаныма батады. Осы жап-жақсы жүрген жұптардың арасынан неге ала мысық өтеді екен, білмеймін. Жолдасыммен ренжіскен емеспін. Ол да қосылғысы келеді, тек ата-анасы рұқсат етпеді. Оны да түсінемін. Әзірге өмірім бір қалыпты. Қанша жерден жағдайым болып, балдарыммен алдансам да, жаным жабырқаулы. Жалғызсыраймын. Сөз салғандар жоқ емес, бірақ оларды қайтемін? Бәрібір олармен болашағым жоқ қой. Мақсаттарым көп, бірақ жалғыз қиналып кеттім. Әзірге магистратурада оқимын және институтта менеджермін. Жұмысымда бір жігіт сөз салып жүр. Осыдан бір ай бұрын көлік апатына түскенімде бас аяғы қасымда болды. Сонда анамның 70-ке келген әпкесі: «Сол жігітті ұста, жақсы жігіт. Тиіп алмасаң да алданышың, бар-жоғы 27 жастасың, ертең ауру боласың», — деген сияқты сөздерді жиі айтып кетті. Ал мен қаламаймын. Біріншіден, ол үйленбеген, екіншіден, онымен болашағым жоқ. Ата-анасы мен үшін өсіріп бақпады ғой. Өзі орыс мінезді. Күнде көре бергесін, мен де бауыр басып барам. Ол жігітті қалай тоқтатамын? Маған жігіт, махаббат, күйеу деген керек емес. Мен тек балдарымды ойлағым келеді. Соларды мен көрмегенді көрсін деп күресіп келем. Ал анам: «Ұнатқаның болса, тез кет». Бірақ балаларды бермеймін. Себебі оларсыз әкең екеуміз сағынып, құсадан өлерміз. Біздің ермек солар, деп ол да бір-екі рет айтып қалды. Олар да маған жаны ашып айтқан ойы болар. Ал мен ше? Мен де балаларымсыз өмір сүре алмаймын ғой. Ал сіздер қандай кеңес бересіздер?